саламатсыздар ма азаттықта жаһан жаңалықтары әлемде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғалардан құлақдар етейін бүгін тайландта бір топ студент бангкоктағы кинотеатрлардың бірінде сөз бостандығын талап еткен акция ұйымдастырды олар болашақтағы тоталитарлық басқару жүйесін сипаттайтын фильм кейіпкерлерінің бейнесіне еніп тегін билет үлестірді таиландтағы әскери режимнің реформаларын Human rights Watch ұйымы да сынап шыққан еді ал бангкоктық студенттер биыл мамырдағы саяси дағдарыстан соң билікке келген әскерилер сөз бостандығын шектейді деп сынайды олар тойымсыз ойын келеме қылушы атты жаңа кинокартинаның премьерасы кезінде тегін билет таратып қарсылық акциясын өткізді фантастика жанрлы фильмдегі оқиға адамзат баласы зор апатқа ұшыраған соң аман қалған панема атты елде өрбиді бұл елде капитол атты бай аймақ он екі кедей ауданды басқарады озбыр билікке қарсы шыққандар бір бірімен үш саусағын шошайтып қол көтеріп ишарамен амандасады белсенді студенттер кинотеатрда жұртпен осы қимылды қайталап амандасып жатты бұл үш саусақ ең басты үш құқығымды білдіреді дейді студенттердің бірі ал human rights Watch-тың тайландтағы өкілі елдегі әскери режим азаматтық құқықтарды тұншықтырып жатыр деп санайды биылғы мамырдан бері әскери диктатура орнаған тайландта бес адамнан артық болып саяси себеппен бас қосуға тыйым салынған әскери басшылық реформа жасап саяси сайлау ұйымдастыратынын мәлімдеп келеді әскери режим жарты ғасырдан астам уақыт орныққан солтүстік кореяның мемлекеттік телеарнасы бүгін елдің саяси жетекшісі ким чен ынның арнайы уәкілі мәскеуде ресей президентімен кездескені туралы хабар көрсетті бұл жайттың пхеньян үшін қаншалықты маңызды халықаралық оқиға екенін диктордың дауысынан ақ аңғаруға болады 경의하는 김정은 동지의 특사로 러시아 연방을 방문하고 있는 조선노동당 중앙위원회 정치국 상무위원회 위원이며 당중앙위원회 비서인 최룡의 동지가 18일 크레몰리대궁공전에서 울라지미로, 울라지미로 비치 뿌진 러시아 연방 대통령을 만났습니다. солтүстік корея мемлекеттік телеарнасы арнайы өкіл цой рен хэнің президент владимир путинмен сейсен күні кездескенін жариялап фотолар көрсетті суреттерде солтүстік кореялық делегациямен кездесіп арнайы өкілмен қол алысып тұрған ресей президенті бейнеленген президент путин ким чен ын жолдастың сәлемін ұқыласыпен қабылдап өкілден өз атынан да ыстық сәлем айтуын өтінді сосын чой рен хэ ким чен жолдастың жеке хатын президент путинге құрметпен тапсырды деп хабарлады диктор цойренхе солтүстік кореяның саяси жетекшісі ким чен ынның жақын серігі деп сипатталады соңғы бірнеше айда мәскеу мен пухеньянның арасындағы дипломатиялық қарым қатынасқа ерекше жан біткені байқалады нато басшысы йенс столтенберг бүгін эстонияға ресми сапар шегіп келді ол ресейдің әскери әуе күштері қырғи қабақ соғыс жылдарынан бері бірінші рет белсенді жаттығу жасауға көшкенін халықаралық азаматтық авиация заңдарын дөрекі түрде бұза бастағанын айтты эстонияның әскермен кездескен нато жетекшісі йенс столтенберг соңғы уақытта дайындығын үдеткен ресейдің әскери ұшақтары ұшу жоспарын жарияламайтынын әуе белгісін қабылдағыш транспондерлерін өшіріп тастайтынын азаматтық диспетчерлерге жауап бермейтінін ескертіп алаң танытты ол мұндай ұшақтар азаматтық әуе жолдарына қатер төндіріп тұр деп мәлімдеді нато соңғы айларда ресей әскері мен шекара түбіне шоғырланып әуе және теңіз әскери дайындықтарын күрт күшейткенін хабарлап келеді тәжікстан көлік министрлігінің нұсқауына сәйкес жергілікті әуе компаниялары ресейге барғысы келетін жолаушыларға жеке бас куәлігімен билет сатуды тоқтатты енді ресейге бет алған тәжікстандық жолаушылар тек шетелге шығуға жарамды төлқұжат паспортпен жүруге тиіс болады тәжік билігінің мәлімдеуінше душанбе мен мәскеу 2006 мың жылы қол қойған екі ел арасында жеке бас куәлігімен жүріп тұру келісімінің күші 2015 жылғы қаңтардың бірінен бастап жойылады 2015 мың жылдан бастап ресейге тек кеден одағы мүшелерінің тұрғындары ғана жеке бас куәлігімен кіре алады ресейде жұмыс істеп жүрген жүздеген мың тәжік мигранттарының паспорт алулары үшін бірнеше апта мұрсат берілген бүгін белгілі тәжік аудармашысы әбдіғаппар әбджаппар белгілі қазақ актері асанәлі әшімов туралы жаңа кітабын оқырмандарға таныстырды мәдениет министрлігінде өткен презентацияға асанәлі әшімовтың өзі тәжікстанның ресми өкілдері қазақ дипломаттары мен қазақстандық арнайы делегация қатысты әбдіғаппар әбдіжаппардың кітабы қазақ даласының перзенті деп аталады автор актердің өмірі мен қызметін баяндайды кітаптың орысша нұсқасы бірнеше ай бұрын санкт петербургте таныстырылған еді қытайдың шаньдун провинциясындағы аурухана мамандары ер адамдарға жүкті болып бала табудың қаншалықты қиын процесс екенін өз бойымен сезінетін тәжірибе жасап ұсынды әйелдер жүктілік кезеңінде күйеулеріміздің жаны деп шағынған соң осындай жоба жасалған провинция орталығы циньнянь қаласындағы айым ауруханасының мамандары ер адамдарды босану кезінде адам тәніне қандай салмақ түсетінін сезініп көруге шақырды бір қызығы бұл сынақтан өткісі келетін ер адамдар көп болып шыққан сынақ кезінде мамандар арнайы құралға жалғанған тоқ соққышты ер адамның қарнына тигізіп ауырту күшін босану кезіндегі деңгейге бірден онға дейінгі мөлшермен ақырындап жеткізеді арнайы жасалған электр толқыны теріге жайылғанда толғақ қысқандай әсер тудырады сынақтан өтуге әйел көндірген сон шилин есімді қытайлық расында да бала тапқанда қиналған жүрегі мен өкпесі аузынан шығып кете жаздағандай дерт сезгенін айтады қытайдың мемлекеттік ауруханалары әлі де ер адамдардың босану палаталарына кіруіне тыйым салған сол себепті айым ауруханасы ерлерге осындай жолмен болсын бала табу қиындығын бастан кешуге мүмкіндік жасапты бүгінгі жаһан жаңалықтары осымен тәмәм хабарымызды азаттықтың веб сайтынан әлеуметтік желі парақшаларынан қалта телефон қосымшаларынан көріп жүріңіздер көріскенше күн жақсы